Кентауда көп қабатты үйлер түгел жаңарып жатыр. Қалада жалпы саны 324 көп қабатты үй болса, соның соңғы 38-і түгел сыртқарлеуден өтпек. Бүгінде олардың қасбеті ауыстырылып, кіреберістері сырлануда. Қалғандар кезең-кезеңмен жаңарып үлгерген. Эллара Тажбаеваның осы үйде тұрып жатқанына 23 жылға жуықтаған. Тұрғын үйдің бұрынғы келбеті осы, сұрықсыз. 64 пәтері бар тұрғын үй 1960 жылдары салынған. Содан бері жөндеу көрмеген. Бұл іс биыл ғана қолға алынып, үйдің қасбеті темір жабындымен қоршалып жатыр. Бұл қыста жылы, жазда салқын болады. Сондай-ақ су жүйелерінің кәріздері де толық ауыстырылып, кіреберістің өзі де сырланбақ. Ал бұрынғы үйіміздің түрі қорқынышты еді дейді Эллара Тажбаева. Түрі вообще страшный тұғын. Невозможно это он сюретки сказать что-то не менее велено дом бомба цепкетки бадит нет ялат не дек сол себе тем не уса ремонт как кельстек крыша мы с полной джавел да буколь канализация устроил да музей сулар устроил да элеватор ламберн джангар так я нам нас сортом не куда ехала за сайдин подъезд тоже этот айналарн бер устроил да енді тек қана подъездің ремонты қалып тұрған. И мынау сырты. Алла қаласа ол да бітсе, сонымен бәрі жақсы болды деп ойлаймыз. Игі шара соңғы 10 жылдың ішінде қалалық әкімшілік тарапынан қолға алынған. Тұрғындар жауапты мекемемен келісім шартқа отырып, кеткен қаражатты 10 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігін алады. Сәйкесінше материалды да өздері таңдайды. Кентау қаласы өз статусын алғалы бері осы Кентаумен түйедей құрдас болып келіп жатқан осы көп қабатты тұрғындар. Неге өйткені пәтер саны аз болғандықтан бізде де жаңағыдай кондоминиум үйіміне кіріп, одан кейін барып күрделі жөндеу жұмыстары бойынша адам саны жеткіліксіз болып осындай бір проблемаларға душар болып келгенбіз. Қазір аллаға шүкір барлық тұрғындар өз келісімдерін беріп, Кентау қаласындағы жаңғырту жұмыстарына көздері жеткеннен кейін келісім беріп, қазір оны жөндеу жұмыстары атқарылып жатқан жайы бар. Жалпы қалада 324 көп қабатты үй бар. Оларда кезең-кезеңімен жаңарып үлгерген. Дәл қазір соңғы 38 тұрғын үйдің қасбеті ауыстырылып, кіреберістері сырлануда. Жыл соңына дейін оларда аяқталып, кенді қаланың көп қабатты үйлерінің сырты 100% жаңармақ. Әлия Мұхтарқызы, Медет Пірәлі, Түркістан 24.